Бүгін Алматыда тәуелсіздік таңы монументіне гүл шоқтарын қою рәсімі өтті. Шараға қала әкімі Бақытжан Сағынтаев арнайы қатысты. Сондай-ақ зиялы қауым өкілдері мен желтоқсан ұйымдарының жетекшілері де болды. Шара дәстүр бойынша бір минут үнсіздікпен басталды. Жылда 17-ші желтоқсан күні таң ата тәуелсіздік таңына жиналатындар көп. Бәрі де ерлік жасаған ерлердің есімін ұлықтауға асығады. Бүгінде шараға жиналған көпшілік ескерткішке гүл шоқтарын қойып, құрбан болғандарда еске алып, құран бағыштады. Тәуелсіздік таңы ескерткіші Алматыда 2006 жылы орнатылған. Оның ашылуына Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев арнайы қатысып, тарихи маңызына тоқталған еді. Ескерткіш танымал қазақ сәулетшісі әрі дизайнер Тимур Сүлейменовтың жобасы бойынша жасалған. Композицияда ұшуға ұмтылған әйелдің мүсіні бейнеленген. Ол татулыққа шақырудың нышаны іспетті. Оң қолына орамал ұстаса, сол қолына бостандыққа талпынған қанатын кеңге жайған құс ұстап тұр. Осыдан тура 35 жыл бұрын, осы уақытта біздер осы алаңға жиналғанбыз. Мына Қызыл империяның әкімшілдік, әміршілдік жүйесіне қарсы шықтық біз. Ол Москваның диктаторлық жүйесіне қарсы, сол кезде біз жастар болдық қой, 16 мен 30 жастың арасында жастар шықты, жұмысшы жастар мен студент жастар. Озбырлығына қарсы шықтық, себебі ол сол кездері мына қазақтың тілі, діні, салт-дәстүрі, барлығы жойылып бара жатқан болатын. Тәуелсіздікке қол жеткізудің жеделдетудің түріне жеткізді. Барлық 15 республика тәуелсіздікке қол жеткізді. Енді 35 жыл өтті содан бері. Тәуелсіздіктің құнын әсіресе жас ұрпақ білсе дейміз. Бұны ұмыту мүмкін емес. Қазақ жастарының ерлігін, жанкештілігін біз ұмытпауымыз керек. Өткен жылы желтоқсаншылардың ерлігін мәңгі насихаттау мақсатында Түрксіб ауданында желтоқсан саябағы ашылған еді. Бұл мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың берген тікелей тапсырмасы. 100 гектар болатын бос жатқан аумақ көпшілікке пайдалануға берілді. Саябақтың 2026 жылға дейін даму жоспары бекітілді. Бұл жер қаламыздың ең көрікті демалыс орындарының біріне айналмақ. Осылайша тәуелсіздіктің алғашқы қарлығаштары желтоқсан қаһармандарының өшпес ерлігі тарихта мәңгі жазылып қалмақ. Біз бүгінгі күні қуаныштымыз. Бүгінгі күні біз соның бәрін еңсердік. Енді мемлекеттік қамқорлыққа жаңағы жеттік. Қазір мүмкіндігінше мемлекет көмек беріп жатыр. Құрметті жиналған, соңғы 10 жылда барлығы кім естіп жатыр, кім аман есен келіп осы алаңда өзінің еңбегін көрсетіп жатыр. Біздің келіп жеткен 35 жылдық мерекеміз құтты болсын. Аспанымыз ашық, заманымыз тыныш, бала шағаларымыз, кейінгі ұрпақтарымыз бейбіт өмір сүрсін. Қазағымыздың жері аман болсын. Ешкімге берілмесін, ешқайда сатылмасын. Желтоқсанға қатысқандар көп түсінеді деп ойлаймын. Бүгінде Алматы қаласында ақтау қағазы бар 547 желтоқсанша өмір сүріп жатыр. Оларға өз кезегінде қалалық әкімдік тарапынан қолдау, көмек шаралары көрсетіліп келеді. Мәселен, олар қоғамдық көлікте тегін жүреді, арнайы мереке қарсаңында жәрдемақы төленеді, сонымен бірге денсаулығы нашар желтоқсаншыларға шипажайларға тегін емделіп келуге жолдамада беріледі. Қазақстан тәуелсіздік алған сәттен бастап желтоқсан оқиғасының тарихтағы орнын, мәні мен маңызын айқындайтын шаралар көптеп өткізіліп жатыр. Бүгінгі мерекелік шара осымен аяқталған жоқ, әр ауданда ас берумен жалғасты. Ұлағат Арғын, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы.